Сәлеметсіз бе оқушылар? Бүгін қазақстан тарихынан өтетін сабақтың тақырыбы тасмалы археологиялық мәдениеті. Оқушылар, бізге осы тақырып 2 сағатқа берілген. Бүгін бірінші сабағын өтеміз. Дәптерімізді ашып, бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып аламыз. Зерттеу сұрағы: мұртты обалардың ерекшелігі неде? Сабақтың мақсаты орталық Қазақстан аумағынан табылған археологиялық ескерткіштермен танысу, тасмола обаларының жерлеу ерекшеліктерін сипаттау. Өткен сабақтан сіздер не білесіздер? Еліміздің шығысында орналасқан археологиялық ескерткіштердің құрылысын. Оқушылар, ең алдымен білімнен сайтын пайдаланып, тасмола археологиялық мәдениетіне байланысты бейнематериал көретін боласыздар. Орталық Қазақстан қазіргі Қарағанды, Ақмола, Павлодар, Жартылай облыстарымен Торғай даласын алып жатыр. Геродоттың айтуы бойынша, ерте темір дәуірінде Қазақстанның солтүстік батысын аргиппилер, орталығын исидондар, шығысын аримаспылар мекендеген. Сарыарқаның ерте темір дәуіріндегі ескерткіштер жиынтығы тасмола мәдениеті деген атпен белгілі болды. Алғашқы ескерткіштер Павлодар облысы Екібастұз ауданындағы тасмола өңірінен табылған. Осылайша тастан үйілген обалар өз атына сәйкес тасмола мәдениеті деп атауға ие болды. Оны ерекше бөліп алуға екі қатар тас тізбегі бар мұртты обалар себеп болды. Тасмола обалары екі жерлеу орнынан тұрады. Біреуіне адамды жерлесе, екіншісіне мініс атын көмген. Тасмола қорғандарын зерттеуді алғаш қолға алған археолог ғалым Әлікей Марғұлан мен шәкірті Мир Қадырбаев болды. Әлікей Хақанұлы Марғұлан 1904-1985 жылдар Павлодар облысына қарасты Баянауыл елді мекенінде дүниеге келген. Әлікей Марғұлан әдебиет танушы, өнер танушы, шығыс танушы, Ұлттық археология мектебінің негізін қалаушы. Бүкіл одақтық география қоғамының толық мүшесі 1933, филология ғылымының докторы 1945, Қазақстан ғылым академиясының академигі 1958, Қазақ КСР-ның еңбек сіңірген ғылым қайраткері 1961. Ғалымның редакциясы мен Шоқан Уәлихановтың шығармаларының 5 томдық академиялық жинағы жарық көрді. Сондай-ақ, Әлікей Хақанұлы қазақ халқының аңыз ертегілері мен жырларын зерттеген ғалым. Мир Қасымұлы Қадырбаев 1932-1982. Ақмолада дүниеге келген көрнекті археолог ғалым, қола дәуірі ерте көшпелілер, орта ғасырлар, қазақтың отырықшылық мәдениеті бойынша сан салалы еңбектердің авторы. Ғалымның негізгі зерттеу тақырыбы тасмола мәдениеті болды, және осы мәдениетті жан-жақты ғылыми негіздеді. Ғалымдар мұртты обалар обсерватория рөлін атқарған деп есептейді. Мұртты обалардың төрт түрі кездеседі. А. Үлкен обаның шығыс жағынан салынған кіші оба, кіші обаның шығысынан мұрт сияқты екі қатар тас тізбек кетеді. Ә. Екі оба оңтүстіктен солтүстікке қарай қатар тұрғызылады. Шығысқа қарай мұрт сияқты екі қатар тізбек салынған. Б. Алдымен бір үлкендеу оба салынады, оның үстіне тағы бір кіші оба тұрғызылады. Үлкен қорғанның шығыс жағынан екі қатар тас мұрт тізіледі. В. Ара жігін білдірмей, бірінің үстіне бірі салынған екі обадан тұрады. Шығысқа қарай екі тас тізбек тартылған. Мұртты обалардан алынған заттық деректер үшке бөлінеді. Қару-жарақтар, ат әбзелдері, ғұрыптық заттар, әшекейлер, тұрмыстық бұйымдар. Тасмола мәдениетінің қол өнеріне алтыннан жасалған жолбарыс пішіндері, таутекенің қола мүсіндері, қабан мен бұлан бедерленген қола айналар, шиыршықталған қабан тәрізді мүйіз қапсырмалар сақ қол өнеріне жатады. Аңдық нақышта дайындалған көп тұлғалы композициялардың бірі мүйіз қапсырмадағы көрініс алыстағы туваның алды бел ескерткіштеріне ұқсас. Табылған зергерлік бұйымдар бедерлеу әдісімен көркемделген. Зерттеушілердің көпшілігі мұртты обалар жаратушы мен ата-баба рухына табыну орны болған деп есептейді.
мұртты обалар ежелгі заманда Қазақстан аумағында өзіндік ерекшеліктері бар мәдениет болғанының айқын дәлелі. Оқушылар бейне материалды көріп аяқтадық, ал енді қысқаша концептті оқыңыздар. Оқушылар, қысқаша конспектті оқып болсаңыздар, тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма, яшықтардағы әріптерді ретімен орналастырыңыздар. Бірінші, мұртты обалар табылған орталық Қазақстандағы аудан. Әріптерді оқушылар ретімен қоямыз, сонда сізге жауап шығады. Екінші, Ерте темір дәуіріндегі тайпалар туралы дерек қалдырған тарихшы. Егер бірінші тапсырманы орындап болсаңыздар, екінші тапсырмамызды орындайық. Оқушылар, екінші тапсырмада сіздерге сұрақ берілген, осы сұраққа берілген жауаптардан дұрыс жауапты таңдап қоясыздар. Оқушылар, егер сіздер тапсырмаларды орындап болсаңыздар, бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.